Цифрлық жүйенің медицина саласында да қажеттілігі зор. Мәселен, Батыс Қазақстан облысындағы жедел жәрдем станциялары тәулігіне 700-ден астам шақырту қабылдайды. Ал цифрландыру технологиясын ендірудің арқасында жұмыс тиімділігі артты. Облыстық жедел жәрдем станциясының диспетчерлік қызметі жағдайды бақылауға мүмкіндік беретін арнайы орталықпен және заманауи планшеттермен қамтылды. Саладағы оң өзгерістермен сол өңірдегі тілшіміз танысып қайтты. Оралдағы жедел жәрдем станциясына тәулігіне 500-ден астам қоңырау шалынады. Түрлі жұқпалы аурулар бас көтеретін көктем-күз айларында оның саны 700-ге дейін жетеді. Барлығына үлгеру мақсатында шақыртулар дерттің ауырлығына қарай арнайы санаттарға бөлініп, түрлі түстермен белгіленген. Мына секілді электрондық картада жедел жәрдем жасағының қай жерде жүргенін бақылауға болады. Шақыртуға кетіп бара жатқан бригадамыз Ықсанова көшесіндегі 87-ші үйге жетіп, 4 минутта қазіргі уақытта ситуационный центрда көрсетіліп тұр, сол вызовты қабылдап, сол жерде қызылмен көрсетілген, сол вызов шақыртудың үйіне кіріп жұмысын істеп атыр. 4-ші, яғни соңғы санат бойынша науқастың үйіне баруы тиіс. Емхана дәрігері де электрондық жүйе жетістігін пайдаланады. Цифрландыру технологиясының тиімділігі сонда, қоңырауларды өңдеу мерзімі 2 есеге, ал жедел жәрдем жасағының діттеген жерге жету уақыты 15 минуттан 9 минутқа дейін қысқарып отыр. Аға диспетчері вызов беретін болса, звуковой сигнал келеді. Сіздің бригада подтверждает, что им, допустим, пришел вызов. Вызовқа сол осы планшетпен кетеді. Сосын вызовтан шыққаннан кейін науқасты қабылдау бөліміне апармайтын болса, орында қалдыратын болса, статус бос деп қояды. Сонымен қатар Батыс Қазақстан облысының тұрғындарына мобильді құрылғы орнаттық. Бұл құрылғы арқылы онлайн дәрігерге жазыла алады. Сонымен қатар өзінің жаңағы электрондық төлқұжатына көре алады. Қандай анализ, қандай дәрі, қандай рецепт бәрін сол электронды түрде көріп отырады. Біздің негізгі мақсаттың бірі ол елбасы айтқандай дәрігер емдеуісімен айналысу керек. Қағазды жаңағы көп қағаздардан жаңағы босатуымыз керек. Емдеу нысандарына электронды картаны енгізудің артықшылығы көп. Онда науқас туралы толыққанды ақпарат жинақталады. Ақпарат ортақ дерекқорда сақталатындықтан кез келген емдеу мекемесінде қолжетімді. Әрі науқастың диагнозы тез анықталып, шұғыл шаралар алуға мүмкіндік туады дейді мамандар. Талғат Серікқалиұлы, Руслан Ғазизов, Қанат Махмұтов, Орал, хабар 24.